Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нұрбол KZ каналы. Бүгін біз бір балаға тегін реклама жасап береміз. Ол балаға кеттік, достар. Ол үшін міне кеттік. Стрим, жоқ, күте тұр. Достар, кешірім сұраймын. Жаңа біз не деп айтып жатыр едік? Жақсы. KZ KZ деген каналға бүгін мен тегін реклама жасап беремін. Кеттік. Тоқтай тұрыңыз. Достар, осы KZ KZ деген каналға тіркелеміз, лайк басамыз, 48 подписчик. Осыған осы каналға тіркелейік. Осы бала әртүрлі видеолар түсіреді, міне, қызықты видеолар, әртүрлі заттар түсіре береді. Осы каналға тіркелейік және лайкты аямай басайық. Ал екінші каналға кеттік. Ал башыш, башыш. Міне, осы каналға тіркелейік. 144 подписчик екен. Осы бала күшті видеолар түсіреді, әртүрлі қызықты посттар, әртүрлі түсіре береді бұл бала. Осымен видеомыз аяқталды. Осы каналға тіркелеміз және де KZ KZ деген каналдарға тіркелеміз. Сау болыңыздар.